Стамбул. бұл қаланың атын жер бетінде кімге айтсаңыз да танысының атын естігендей жүзі жылы шырай тартады кейбір қалалар бар ғой өмірі бойы сол қалада өмір сүрсеңіз де көптеген бұрыштарын байқамай қаласыз тұтастай танып білу мүлде мүмкін емес Мәне Стамбул сондай қалалардың бірі бірнеше сөйлеммен ыстамбұлды айтып беру мүмкін емес қаншама адам сансыз кітап жазса да сонда да сөздері жетпей қалған ал менің айтатыным ыстамбулға келгеннен бергі уақытта ойлап түйгендерім мен арқалық кендебай 21 жастамын және қазақстанда астанада тұратын отбасымның кенжесімін ыстамбулға келгеніме үш жыл ғана болды өз елімде мектепті бітіргеннен кейін Стамбул жұлдыз техникалық университеті электроника мамандығында оқимын бүгін сіздермен бірге емін өнінде қиқаялардың ізіне түсеміз кім білет, бәлкім бізге де сырын ашар Стамбул қаласы аңда мені жаңа мешіт қарсы алады мешіттің жаңа болуы қалжыңдап тұрғандай негізі өйткені жаңа мешіт дәл 350 жылдық құрылыс жаңа мешіттің ауласы алаңдағы топ адамнан кейін жазирадай әсер береді аулаға кірер кірмес салқын саумал орап алғандай адамның жүреді. жаңа мешіт стамбулда салынған селяти мешіттерінің яғни осман сұлтандарының қол жеткізген жеңістерінен түскен олжаға салдырылған мешіттердің ең кереметі сұлтан үшінші мехмет анасы сафия Султан атында бір мешіт салдырғысы келіпті мешіттің құрылысын 1597 жылы мимар синанның шәкірті Дауд аға бастапты жұмыс енді басталғанда оба ауруынан қайтыс болған дауыт ағаның орнын Далгыч Ахметаға аға алыпты 1603 алты жылы сұлтан үшінші мехметте қайтыс болғанда таққа шыққан бірінші ахмет мешітті бітірудің орнына өз атына сұлтан ахмет мешітін салдырғандықтан жаңа мешіт бітпей қалыпты дәл 60 жыл бойы бітпей тұрған мешіттің құрылысы 1663 жылы сұлтан 4 мехметтің анасы хатиже Тұрған сұлтан тарапынан қайта басталыпты мұстафа ағаның сәулетшілігінде аяқталыпты осы себептен бұл мешіт валиде Султан мешіті деп те аталатын болыпты ол кездерде мешіттер 3 пен 7 жылдың арасында бітетін болғандықтан құрылысы 66 жыл жалғасқан жаңа мешіт ең кеш біткен мешіт болып саналады мешітті өзінің жеке қаражатына жасатқан қадиже тұрхан Султан 34 жыл ханша болып осман тарихында ең ұзақ ханша болыпты жаңа мешіт ішінде бес падишах пен көптеген әулет мүшелері жатқандықтан осман әулетінің ең үлкен моласы болып та есептеледі кесенеде хатиже тұрған сұлтаннан басқа сұлтан төртінші мехмет сұлтан үшінші осман сұлтан екінші мұстафа сұлтан үшінші ахмет пен сұлтан бірінші махмұдтың да мазарлары бар құрлықты билеген патшалардың бір кездерде құлшылығы жасаған мешіттің ауласында болу ерекше сезімге бөлейді рухтарына дұға оқып мешіттен аяңдап шығамын жаңа мешіт дегеніміз ал жаңа мешіт дегеніміз көгершіндер дегеніміз жаңа мешіттің барлық жағы көгершінге толы адамдарға қаланың шуылына үйреніп кеткендер соншалық көгершіннің үркектігі қайсысында жоқ бұл жерден өтетіндерге жем сатып алып көгершіндерге жем шашу әдетке айналыпты менде әдетке сәйкес кубана кубана күгершиндерге жем береады хатиже тұрхан сұлтан жаңа мешіттің дереу артына византияның қамал дуалдарын жағалай Мұсыр базарын салдырыпты л әрпі бейнесінде жасалған Мұсыр базарының алты қақпасы бар Мұсыр базары бұл жерде бұрын қызыл теңіз бен Мұсырдан келетін дәмдендіргіштер сатылатын болғандықтан осылай аталыпты алғашқы кездерде ханша базары жаңа базар деп те аталған екен 18 сегізінші ғасырдың ортасынан бастап мысыр базары деп атала бастапты 1660 жылы салынған базар дәмдеуіш шөптер жолының мысырдан кейінгі тұрағы ретінде атағы шығып осы күнге дейін түрлі дәмдеуіштермен Стамбул халқына қызмет көрсетуде бір жақта жарқырап тұрған зергерлік бұйымдар бір жақта шынылар енді бір жақта неше түрлі киімдер самауырлар кеселер түрлі иісті дәмдеуіштер шиша бұйымдарға толы базар бұл жер Талынғаннан бастап республика құрылғанға дейін 250 жыл бойы базарда тек шөп шалам мен дәмдеуіштер ғана сатылған екен 1940 жылдардан бастап базардың да бейнесі өзгеріпті енді тек дәмдеуіштер ғана емес басқа да заттар сатылатын болыпты базарда зергерлер көбейіп шыны жасайтындар да өз орындарын алыпты туризмнің дамуымен сый бұйымдары саласы да арта түсіпті базарда жаңа тұрғындарына қарамастан ғасырлар бойы дуалдарына шейін дәмдеуіш иістері сіңіп қалған Мұсыр базары туристердің міндетті түрде соғатын тарихтың сол сиқырлы иісі бар жер түрлі жеміс қақтары мың бір түрлі иісі бар мың бір түрлі дәмі бар дәмдеуіштері әлі күнге дейін мысыр базарының ерекшелігі оған қоса түрлі дертке дауа кептірілген және таза көк таттары бүкіл Стамбулға балама денсаулық ұсынады әсіресе қыс мен сияқты көптеген стамбулдық міндетті түрде мысыр базарына соғады Сыр базарында алты жолдың қиылысатын жерінде қою қоңыр ағаш балкон көбінесе түсі мен көпшілікке байланысты байқала бермейді алайда дұға алаңындағы бұл балкон тарих бойы саудагерлерге дұға етіп тұратын жарнамалар асатын бағаларды хабарлайтын жария балкон ретінде қолданылған. Тарихында басынан үш үлкен өрт өткізген мысыр базары жүздеген жылдар бойы заманмен тіресіп эмин өнінің басқа бір дәмі маған да ұнайтын тұздалған көкөніс эмин өніне келіп тарихи эмин өні тұздалған көкөнісінде сусын ішпей қайтуға болмас әрине эмин өні тұздалған көкөнісшілері ыстамбұлдықтарға керемет дәмдерін таттыруды жалғастырып келеді эмин дегеніміз біразнан нан балық дегенді білдіреді әлемнің ешқандай жерінде теңіздің жағасында осыншалық әдемі көріністі тамашалап отырып өте арзанға қарныңызды тойдыра алмайтын шығарсыз көз алдыңызда галата мұнарасы және сан жылдар бойы қызмет көрсетіп келе жатқан балықшылар таң атпай ауланған балықтар дереу пісіріліп тартуу етіледі мен балықты онша ұнатпасам да стамбулдықтар бұл дәмді қатты ұнатады эминеніге соққан әрбір жолаушы түскі асын осы жерден жейді Стамбул бір жағынан қарасаң базарлар қаласы осы күнгі сауда орталықтары жоқ кезде бұл базарлар ыстамбұлдықтардың керек жарағын қамтамасыз еткен екен әйтсе де әлі де тартымдылығын жоғалтқан жоқ өйткені бұл жерде сатылатын бұйымдардың көпшілігі сауда орталықтарында сатылмайды ал сатылатындардың бағасы базар бағаларынан әлдеқайда қымбат ыстамбұлдың әлі қызмет көрсетіп тұрған базарларының бірі тахтакалеп базары тақта кәлегі бір шетінен кіріп киімнен асы бұйымдарына тазалық заттарына шейін қысқасы қажетті барлық заттарыңызды алып оған қоса қарныңызды тойдырып шықсаңыз болады тақта кәле күннің барлық уақытында ығы жығы болып жатады адамдар асығып жүріп қажетті заттарын алып жатады базардың атының да қызық оқиғасы бар бұл жер алғаш құрылғанда қамалдың түбі мағынасына келетін тақтілік қале деп аталыпты алайда ол сөз халық арасында қале болып ауысып айтылып қале сонымен қатар Истанбулдың тіпті түркияның еркін валюта нарығының орталығы бүгін сенбі болғандықтан тыныш болып тұрған осы тар көше аптаның ішінде жұмыс сағаттарында ине тастасаңыз жерге түспейтіндей ығы жығы және шу болады бұл жерді алғаш көргенімде адамдардың қарбаластығы айқайлап телефонмен сөйлесулері және осы жерге тән ымдау тілі саудаласулары өте қызық чарша дәл 550 жылдық тарихтың көәсі. Султандар мен осман билеушілерінің көзінің қарасы атағы жер бетіне жайылған әлемнің ең үлкен және ең ескі сауда орталығы Патих сұлтан мехмет хан ыстамбулды алғаннан кейін жан саны арта бастаған ыстамбулға үлкен бір базар жасауды ойлапты және 1461 жылы дживахир бедестени яғни гауһартастар базары атымен құрылыс бастапы бедестен сөзі сауда жасалатын жер дегенді білдіреді 268 дүкеннен тұратын және ғауқартастар сатылатын базарды «Султан базары деп те атаған екен алғашқы ірі банкілер Стамбул бөлімшелерін ашқанға дейін дебахир бедестені қаланың қаржы орталығы болған екен уақыт өте келе осман мемлекеті әлем империясына айналып экономикасы дамығанда девахир бедестени ыстамбулға аздық қыла бастапты басқа бір сұлтан Канони сұлтан сүлейманның жасатқан қосымшаларымен еуропаның ең үлкен жабулы базарына айналыпты әлемнің ең ескі және ең үлкен жабулы базары алпыстай көшесімен үш мыңдай дүкенімен өз алдына бір қала секілді бір кездері көрпешілер пескешілер шәркешілер сияқты кәсіптер болған базарда бұл күнде олардың тек аты ғана қалыпты капалы шаршының ендігі бір өзіне тән ерекшелігі алтын нарығын белгілейтін бір орталық болуы ең көп алтын капалы чаршының белгілерінің бірі зергерлердің қолында болғандықтан бағалар осы жердегі саудаға сай өзгереді екен капалы чаршыда көптеген аңыз әңгімелер бар солардың ең атышулысы капалы чаршының астындағы туннельдерге байланысты сыбыстарға қарағанда бұл туннельдер жер астындағы су қоймасынан бастап қыналы аралға дейін жалғасады екен капалы шаршыны бір күнде аралап шығу мүмкін емес осы шулаған адамның ішінде бір шетке шығып бір шекерлі шайымды ішіп отырып адамдарды тамашалаймын не деген көп адам өткен осы жерден және не деген көп аңыз қалдырға. әрбір жағының өзіне тән әдемілігі бар жер бетінде осыншалық тіршілік өткізген әрбір бұрышы аңызға толы басқа бір қала бар мекен екен Бірақ та қай бұрышына бұрылсам да сиқырының әсерінде қаламын мен қаланы тамашалап көрмеген жерлерімді көруге Истанбул туралы өз әңгімемді жазуды жалғастыра беремін де осы жұғызты болсын сау болыңыз